Kazakistan ve Özbekistan arasındaki tavar aynalımı ötken 11 ayda 4 milyard dolardan astı. Resmi direkte körşimizden statistika agentliği haberlap otur. Bizdin el Alaşapandağı ayının sırtkı sauda serktestere tiziminde 3-ші orında. Alıs-beristin ауқымды бөлігі азық-түлікке тиесілі. Мән-жайды Ташкенттегі тілшіміз Рауан Мыңбаевтан білейік. Елімізден Өзбекстанға экспортталатын дайын өнім үлесі артып келеді. Қазақстандық күнбағыс майы, ет, ұн және кондитерлік өнімге сұраныс көбейген. Екі ел үшінші нарықтан жеткізілетін импортты алмастыру саясатын бастағалы кедендігі қозғалыс бір сәтте тоқтаған емес. Ташкент облысында жіп өндіріп, медицинаға қажетті бұйым шығаратын фабрика мұндай істің игілігін көріп отыр. Қазақстан экспортируем рулоны. Салфетки. Медициналық мақта дәке аяқ қап шығарамыз. Шикізаттық жіпте бар. Қазақстаннан сұраныс көп. Экспортымыздың 40% тек Қазақстанның үлесінде. Қалған өнімді 14 мемлекетке жөнелтеміз. Бұрын бұл нарыққа қазақстандық астық көбіне шикізат күйінде жеткізілетін. Қазір Made in KZ белгісі бар ұн сауда желілерінің алдыңғы қатарында тұр. Оның Өзбекстанға экспорты қаңтар-қыркүйек айларында 400 мың тоннаға жуықтады. Отандық ұн өндірушілер бұл істен 120 миллион доллар пайда тауып, былтырғы көрсеткішін 40%-ға жақсартты. Дей тұрғанмен Алашапанды ағайынның Қазақстаннан импорттайтын басты өнімі бидай. 9 айда 2,7 миллион тоннасын сатып алған. Ал біз оңтүстік көршімізден көп мөлшерде көлік шанағы мен бөлшектерін жеткізіп жатырмыз. Қазақстан мен Өзбекстан бірлесіп, аймақтық интеграцияның қозғаушы күшіне айналуы керек. Кейін осы әріптестік өзгеде көршілерімізге үлгі болады. Сауда-саттық арқылы бір-бірімізді толықтырып, жоғымызды түгендей аламыз. Қазір екі елдің жақын өңірлері бір-бірімен тығыз байланыста жұмыс істеуге кірісті. Өзара сауда-саттықты арттыруға әлі де мүмкіндік мол. Ол үшін кедергілері азайып, тың жобалар қолға алынуы қажет. Бір парасы келер жылы өтетін Қазақ-Өзбек форумында қаралмақ. Екі елдің қарым-қатынасын жаңа кезеңге көтеретін негізгі жоба Орталық Азия өнеркәсіптік кооперация кешені болмақ. Оны құруға қазір үкіметтер қызу кірісіп кетті. Бұдан бөлек таяуда еліміз Өзбекстанмен шекараға жақын аумақта жаңа теміржол желісінің құрылысын бастады. Ол Сарыағаш өткізу бекетінің тауарды қабылдау, жөнелту мүмкіндігін еселеп арттырады. Рауан Мыңбаев, 24 KZ, Өзбекстаннан.